Алтайда парақорлық бойынша 103 қылмыстық іс қозғалған. Мұның 74% ауыр қылмыстар қатарынан 49 мемлекеттік қызметші жауапқа тартылды. Оның 17-сі түрлі лауазымды басшылар. 6 сыбайлас жемқорлық дерегі әшкереленді. Департамент мамандары жемқорлықпен күресте басымдық превенцияға, яғни қылмыстың алдын алуға бағытталып отырғанын айтады. По итогам 6 месяцев. Ағымдағы жылдың 6-шы айында жемқорлықтың алдын алуға бағытталған 486 іс-шара ұйымдастырылды. Оларға мемлекеттік мекеме мамандары, Нұр Отан партиясы мен Атамекен кәсіпкерлер палатасының өкілдері қатысты. Бұл шаралар карантин талаптарын ескеріп, онлайн форматта ұйымдастырылды. Өңір тұрғындарына заңгер көмегін ұсыну мақсатында адал көмек жобасы жүзеге асырылды. Бүгінгі таңда жоба аясында 65 іс-шара ұйымдастырылды. Антикор Лайв жобасы бұл шаралардан әлеуметтік желіде тікелей түсірілім жүргізіп, өңір тұрғындардың белсенді пікір алмасуына мүмкіндік ұсынуда. Бұқаралық ақпарат құралдарында 2500-ға тарта материал жарық көрген. 17 өңірде ашық әкімдік жобасы жұмысын бастады. 67 мекеме Open Space форматындағы кеңсеге көшті. Бизнес пен инвестордың ісін қолдауға 59 келісім жасалып, жалпы көлемі 1,2 триллион теңгенің ашық өтуіне жағдай жасалды. Жемқорлықпен күрес барысын қоғам белсенділерінен құралған арнайы мониторингтік топ бақылауға. Совместно с проектным офисом Адалдық алаңы. Ақмола Адалдық алаңы жобалық кеңсесімен департамент мамандарымен бірлесіп блок бекеттерге мониторинг жүргіздік. Себебі бекеттерден паралу арқылы рұқсаты жоқ тұлғаларды өткізу қаупі пайда болған еді. Сонымен қатар өңірдің медициналық мекемелеріне де мониторинг жүргізілді. Жеке қорғаныс құралдарының болуы, ауруханалардағы орындардың жабдықталуы тексерілді. Сонымен қатар мемлекеттік сатып алу жүйесіне сараптама жасалды. Коронавирусқа қарсы күрес аясында дәрі бағасын негізсіз өсірудің 27 дерегі анықталды. Қоймалардағы тегін дәрілер таңбаланып, ауруханалардағы жағдай бақылауға алынды. Департамент жемқорлықтың орын алу ықтималдығын да болдырмауды көздейді. Осы мақсатта 7 органға сырттай анализ жасалып, 23 ұсыныс әзірленді. Мемлекеттік мекемелерге 9 жемқорлыққа қарсы мониторинг жасалды. Оның негізінде 9 лауазымды қызметкер орнын босатты. Ауғанбек Манарбекұлы, Павел Соловьев, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.